Ассаламу алейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалықты тізгіндері Айша Жаскеленова және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Нарықтағы қара алтынның бағасы құлдырап барады. Бұл өз кезегінде мұнайлы ел саналатын біздің елдің экономикасына да оңай соқпасы анық. Тығырықтан шығар жол қайсы? Экс-премьер-министр Серік Ахметов жемқорлыққа қатысы бар деген айыппен үйқамаққа алынды. Мичурин ауылдық округіндегі орта мектептің құрылыс жұмыстары тәмамдала келді. Алдымен елорда жаңалықтары. Нью-Йорк биржасында мұнай бағасы тағы да төмендеп $74 құрады. АқШ-тың энергетика министрлігі мұнайдың бағасы $50 дейін құлдырауы мүмкін деген болжам жасап отыр. Осы орайда ел парламенті әлемдік дағдарыстың алдын алу мақсатында 2015-2017 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасын талқылап мақұлдады. Айта кету керек, басы қаржы құжатына өзгеріс енгізілудің себебі мұнай бағасының төмендеуімен тікелей байланысты. Нәтижесінде еліміздің сыртқы тауар айналымы қысқарып $8 миллиард ұтылды. Бюджет жобасымен депутаттар алдында премьер-министр Кәрім Мәсімов бастаған министрлер кабинеті толық келді. Толығырақ тілші тарқатады. Мұнай бағасының төмендеуінен мұнай экспорттайтын елдер ұйымы, яғни ОПЕК-тің мұнай өндіруді қысқарпайтынын күтілген еді. Оған қоса Вашингтон 40 жыл ішінде бірінші рет мұнай шикізатын экспорттауға рұқсат беріп отыр. Өз талабын бұза отырып, сарапшылардың айтуынша, мұнай бағасының бірден құлдырауы кезінде Кеңес одағының әлеуметтік тұрақсыздығы туындап, одақ тарап кеткен болатын. Мұнай бағасы әлемдік деңгейде тағы да құлдырады. Шикізатқа тәуелді Қазақстан экономикасы үшін бұл жағдай тиімсіз екені мәлім. Тығырықтан шығу жолын іздеген үкімет ұлттық қордан бөлінген қаражатқа үмітті. Национальный фонд распечатывается. Ұлттық қордан бөлінген қомақты қаржы осы дағдарыстың салдарын жұмсарту үшін жұмсалмақ. Дағдарыс дегеніміз бұл мүмкіндік уақыты ғой. Дағдарыстан соң бас көтеру оңай болу үшін. Үкімет республикалық бюджеттің шығыс көзін $1.5 миллиард қысқартып отыр. Оған қоса $1 миллиард астам қаражат қордан 2 бірдей ірі банкке беріледі. Проблемалы несиелер мәселесін шешу үшін. Ал Самұрық-Қазына мен Назарбаев университеті бюджеттен $2 миллиард қажетіне жаратпақ. Осы орайда үкімет резервтегі төтенше жағдайға арналған қаражатты 2 есеге қысқартып отыр. Мұнай бағасы болса күннен күнге төмендеп барады. Үкімет басшысы Кәрім Мәсімов әлемдік қаржылық дағдарысқа орай 2015 жылға арналған республикалық бюджетті қайта қарауымыз мүмкін деді. Ни у кого нет хрустального шара, и мы точно не можем сказать. Бәріне дайын болуымыз керек. Біз макроэкономикалық саясаттың нақты құрылымын болатынын білмейміз. Мұнай бағасы қандай болатынын білмейміз. Негізгі метал бағасы қалай болатыны белгісіз. Егер мұнайдың әлемдік бағасы $80 70-ке дейін түсіп кетсе, біз парламенттің алдына тағы да келіп, бюджетті қайта қарауды сұрауымыз мүмкін. Парламент мәжілісі осылайша дағдарыстың алдындағы басты қаржы құжатын бір ауызда мақұлдады. Бауыржан Шайхмет, Әсел Мәбілдинова, Ғанизат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы Астанадан. Бұрынғы үкімет басшысы Серік Ахметов үйқамаққа алынды. Серік Ахметов сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен қамауға алынып отыр. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлады. Агенттіктің мәліметіне сүйенсек, жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі Қарағанды облысы мен Қарағанды облысының бұрынғы басшыларына қатысты ауыр қылмыстарды анықтауда. Олардың арасында экс-әкім Бауыржан Әбдішев, әкімшіліктің өзге қызметкерлері Мейрам Смағұлов және тағы да басқалары бар. Аталған істі тергеу барысында Ахметов Серік Нығметұлы Қарағанды қаласы Қазыбек би аудандық сотының шешімімен үй қамаққа алынды. Агенттік таратқан мәлімет осы. Әзірге басқа мәліметтер тергеу құпиясына байланысты жарияланбай отыр. Серік Ахметов премьер-министр қызметін 2012 жылдың 42-нен 2014 жылдың сәуіріне дейін атқарды. Биылғы сәуір айынан қазан айына дейін ол қорғаныс министрі болды. Бұл қызметтен ол өз өтініші бойынша кеткендігі айтылғанды. Енді міне экс-премьер Қарағанды бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішевке қатысты қозғалған қылмыстың іске орай күдікті болып отыр. Экс-әкім Әбдішев ағымдағы жылдың 23 қыркүйегінде ұсталған еді. Бұл орайдағы депутаттардың пікірін білгенімізде. Серік Ахметовті біз енді атамекеннен беріміз алды. Одан бұрын да өте сондай интеллигент адам деп ретінде біліп отырмыз. Ал енді лауазымды шенеунік ретінде әрине мынандай жауапты орында жұмыс істегеннен кейін енді ол жақта түрлі тар жол таяқ кешу дейді ғой, сол секілді жағдайда болып кетуі мүмкін. Ал бірақ мен мысалы өз былай тәжірибемді бұл кісіменен ешқандай мынандай жеқорлыққа немесе парақорлыққа несі оқиғады не жағдайды әрекеттерді көрген жоқ, байқаған жоқ. Жемқорлыққа міне күресіп жатыр ғой кетсе, ойлаймын бұл не жемқорлыққа қарсы ешқандай не должностьтар нелерге қарамайды біздің елде.
министр болсын, әкім болсын, жемқорлық жасаса, оны түрмеге салады. Өңір жаңалықтары. Бүгін Орал қаласында елбасының нұрлы жол болашаққа бастар жол аты жаңа жолдауын шаһар активі талқылады. Қала әкімі Алтай Көлгіновтің төрағалық етуімен болған шарада жолдауды жүзеге асыруға бағытталған нақты практикалық іс-әрекеттер айқындалып, әлеуметтік міндеттемелер жүктелді. Толығырақ тілші бейнематериалында. Нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты алдағы жылдардағы экономиканың өсуінің қозғаушы күші. Кез келген мемлекетте экономика өркендемесе, әлеуметтік прогресс орын алуы мүмкін. Осы экономикаға демеу болатын салалардың бірі кәсіпкерліктің дамуы. Үстіміздегі жылы ұлттық қордан 100 миллиард теңгенің шағын және орта бизнестің дамуына бөлінуі туралы шешім кәсіпкерлерді қуантып тастағаны анық. Қала бойынша 354 жобаға 32,9 миллиард жұмсалған. Жұмыспен қамту бағдарламасы, жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде 20 микрокредит беріліп, 80 миллион теңге көлемінде қаржыландырылған. Бүгінгі нұрлы жол болашаққа бастар жол жолдауын жүзеге асыру ең алдымен кәсіпкерлердің өздерінің оң көрініс береді деп сенемін. Қазір шаһарымызда тұрғын үйге 13,556 адам кезекте тұр. Өткен жылы кезекте тұрған 200-ден астам адамға пәтер кілті табысталса, үстіміздегі жылы 160 пәтерлік тұрғын үй салынуда. Бұдан бөлек 2013-15 жылдар аралығында 810 отбасы баспаналы болды. Нұрсұлтан Әбішұлының биылғы жолдауы бұл көрсеткішті одан әрі арттыра түседі деп сенеміз, дейді жастар қауымы. Шаңырақ көтерген жас отбасы ретінде өз ойымды ортаға салар болсам, елбасы 2015 жылдан бастап жас отбасыларға бастапқы жарнасыз және төмен пайыздық көрсеткішпен үйлер салуға мүмкіндік болатынын айтты. Өзімізге белгілі, бүгінгі таңда қол ұстаса бір арнаға тағдырларын тоғыстырған жастар араға жыл салмай жатып ажырасып жатады. Әрине, бұған көптеген мәселелер ықпал етеді. Дегенмен де статистикалық ақпаратқа сүйенетін болсақ, 80% бұл жеке пәтердің жоқтығынан ажырасып, осы жайттың көбеюіне әкеліп жатыр. Енді елбасы осы мәселені баса көңілге қойып, қолжетімді баспанамен қамту бұл қаламыздағы, жалпы республикамыздағы жас отбасылардың өмір жолын бастауға және олардың сенімін ұялатып, болашаққа үлкен отбасы қылып өмір сүруіне үлкен септігін тигізді. Өткен 2 жылда қаламызда басты байланыс жолдары Жылаев тас жолы, Орал Тасқала тас жолы, Саратов тас жолына дейінгі айналма жолдар жөнделіп, Деркөл ауылы мен әуежай бағытындағы жолдарда жөндеу жүргізілді. Актив жиынында сөз алғандар жаңа жолдау барлық бағыттағы жұмыстардың орындалуына серпін беретіндігін атап өтті. Мәдени дәрежеміздің, іскерлігіміздің өзгеруі бұл менімше біздің қазіргі егемендік қоғамның нәтижесі. Соныменен бірге, соны басқарып отырған біздің елбасымыздың үлкен үлесі деген келеді. Сондай ақ қалада биыл 22 аула абаттандырылды. Балабақша мен мектептерде де күрделі жөндеу жұмыстары атқарылған болатын. Бірақ алдағы жылдың жоспарына қойылған жұмыстар да жетерлік. Олардың бәрінде жастардың белсенділігін арттырудың маңызы зор болмақ, деді шаһар басшысы. Қазақстан тек қана Астана мен Алматымен шектелмейді. Біздің облыс тек қана Оралмен шектелмейді. Ауылға баруымыз керек, істеуіміз керек, жұмыс жасап, сол тәжірибені алып кеп, бір-бірімізбен алмасуымыз қажет. Осындай маңызды мәселелер көтерілді. Нұрлы жол жолдауының орындалуы үшін аймақтағы әр азамат бірлесе жұмыс жасап, қоғам игілігі үшін іс тындырса, нұр үстіне нұр болар еді. Барлық бұқаралық ақпарат құралдарында талқылау үрдісін ұйымдастыру әр актив мүшесінің міндетіне алынсын. Ең алдымен Қазақстанның әлеуметтік жетістіктерін сақтауды қамтамасыз етіп, мемлекеттің халық алдындағы әлеуметтік міндеттерін толық көлемде орындалуымыз міндетімізге аламыз. Біз, актив мүшелері, Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұсынған мәңгілік ел идеясын осыдан 13 ғасыр бұрын бабалар өсиет етіп қалдырған қазақ мемлекеттігінің тарихының тереңдігі деп ұғынуға шақырамыз. Жиналғандар жаңа жолдау аясындағы міндеттерді орындау кезінде елбасының бұған дейінгі тапсырмаларының жүзеге асуын да назардан тыс қалдырмау қажеттігін баса айтты. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Шағын және орта бизнесті дамытушы кәсіпкерлерге тексеріс қысқартылмақ. Бұл жөнінде бүгін өткен мемлекеттік кірістер департаменті мамандары өткізген брифингте мәлім болды. Келер жылы салықтың да мөлшері азаймақ. Толығырақ тілшіміз Айдос Мәлікұлының материалында. Бүгінгі таңда жеке кәсіпкерлердің кәсібін тексеру рейдтері көптеп кетті. Осы тұрғыда бұл тексерістерді қадағалау жұмыстары да қарқынды жүруде. Келер жылы салық мөлшері де азаймақ. Уважаемые налогоплательщики,
Құрметті салық төлеушілер, бүгін біз сіздерге арнайы жиналыс өткізіп отырмыз. Сіздердің құқықтарыңызды қорғау мақсатында өз өнімдеріңізді тасымалдау кезінде кедендік тексеріске де жаңа жоба енгізбекпіз. Осы жоба арқылы сіздер өз құқықтарыңызды қорғай аласыздар. Мамандардың мәлімдеуінше, соңғы кездері себепсіз тексерістердің көбейгені анық болып отыр. Кей кәсіпкерлер олардың құжаттарын сұрамай, салықтарын төлей берген көрінеді. Мораторияға келетін болсақ, мысалы 2013 жылы салық органдарымен 3677 тексеру өткізілсе, 2014 жылы 1023 тексеру өткізілді. Оның 933 тексеруі 2 сәуірге дейін мораторияға дейін өткізілді, 90 тексеру мораториядан кейін өткізілді. 2015 жылдан бастап салық комитеті бұл іске жаңа көзқараспен қарамақ. Ал кәсіпкерлерге келер болсақ, өз ісіңіздің нәсібін көргіңіз келсе, өз салаңыздың құқығын жетік меңгерген дұрыс. Айдос Мәлігұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Биылғы оқу жылының өзге білім ордаларына қарсы алған оқушылар үшін жаңа жылдағы ең қымбат сыйлық сүйікті мектептеріне қайта оралу. Батыс Қазақстан облысы Зеленов ауданына қарасты Мичурин жалпы орта білім беретін мектебінде жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмысы 75%-ға аяқталып, 2014 жылдың соңына қолданысқа берілуі тиіс. Бұл жөнде ескі ғимаратты жаңғырту жұмысын мойындарына алған мердігерлер мәлімдеп отыр. Толығырақ арна тілшісі тарқатып береді. Мичурин мектебі 40 жылға жуық уақыт бой көтергелі қазіргіде күрделі жөндеуден өтпеген. Апатты жағдайдың шағалдында тұрған ғимаратты биыл бюджеттен бөлінген қаражат құтқарып қалыпты. Бірақ бұл сома жоспарланған уақыттан кеш бағытталып, оқушылар өзге мектептерде оқуға мәжбүр болған тұғын. Білім ордасында 600-дей оқушы мен шағын орталықта бүлдіршіндер қазір өз мектептеріне оралар сәтті асыға күтіп жүр. Ал мектеп директоры мердігерлердің жұмысына үнемі бақылау жасап, көңілі толып жатқандығын айтады. Жөндеудің өтіп жатқанына ай жарымның үстінде уақыт болды. Күнделікті біз оқуымызды жалғастырудамыз. Асан мектебінде сонымен бірге Мичурин мәдениет үйінде екі кезеңде оқудамыз. Күрделі ремонттың жүруі біздің жаңағы оқушыларымыздың білім алуына кері әсерін тигізіп жатырған жоқ. Жоспарлы түрде жұмыстанып жатырмыз. Мемлекеттік бағдарлама аясында мектептің терезелері, шатыры, жылу, жарық, су желілері толықтай ауыстырылуда. Биыл жаңағы 2014 жылы жалпы құны күрделі жөндеу жұмыстың атылған мектепте 303 миллион құрайды. Соның 80%-ы 246 миллионы республикалық бюджеттен жол картасы бағдарлама аясында бөлінді. Зеленов аудандық білім бөлімі аталмыш ғимаратты Ремстройбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне табыстаған болатын. Қазіргі уақытта 75-80% жұмыс жасалды. Енді жұмыстың төбесі жабылды, терезелер салынды болды түгел 100%-ға. Ішкі жұмыстар қалды. Чистовой штукатурлар отделкасы. И қазір енді капель салынып жатыр, полдар жасалып жатыр. Мердігерлер күрделі жөндеуден өткен ғимаратта ешқандай қиыншылық болмаса, мерзімнен бұрын тәуелсіздік күнінде тапсыруды көздеп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. Жөнделіп жатқан жолдардың сапасы мен оларға бөлінген қаржының көлемін Эльмира Рахмешова таразыға салады. Ақтөбе қаласында денсаулығында ақауы бар бүлдіршіндерге арналған орталық ашылып, ел игілігіне қызмет ете бастады деп хабарлайды ақтөбелік тілшіміз. Жылы күндер артта қалып, сақылдаған сарай азды мезгіл таяп келеді. Астыңыздағы темір тұлпар қысқы маусымға дайын ба? Бүгін Орал қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері қаламыздағы Хамичурин 119 жатақханасында тұрғындарға арнап өртке қарсы түсініктеме жұмыстарын жүргізді. Бұл жатақхананың таңдап алынуы да себебі жоқ емес. Басты себеп бұл жерде көбіне өртке қарсы техникалық қауіпсіздіктер сақталмайды екен. Атап айтсақ, жатақхананың бірінші қабатындағы бір бөлмелі пәтер газ баллонының кесірінен тілсіз өрттің құрбаны бола жаздады. Бірақ абырой болғанда жағдай насырға шаппады. Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Оқиға орын алған күні дабыл қоңырауы жатақхана тұрғындарынан болды. Жағдай күндіз орын алған. Жатақхананың тұрғыны газ баллонын ауыстырып, ал газға толы баллонның дұрыстығын сіріңкемен тексермек болады. Оқиға аяғы газ жарылысымен аяқталады. Хамида Чурина 119, 7-ші пәтерде өрттің амалы тіркеліп, өрттің себебі өртке қарсы ережені бұзушылық деп табылды. Неге десеңіз, осы туралы анықтау жұмыстарын жүргізген кезде осы пәтердің ішіндегі болған адамдар
бос газ баллонды, толық газ баллонды ауыстырған кезде, редукторды кигізген кезде, спичка жағып тексерген. Ол дейтін категорически болмайды болған істеуге. Неге десеңіз, ол дейтін ереже бойынша, өртке қарсы ереже бойынша, ол газдың жіберуін на сабын сумен тексеру керек. Ол ережеге сай болады. Әуелден жатақана ғимаратының жобасы талапқа сай келмейтіндіктен, бүгінгі күнге дейін табиғи газбен жабдықталмай отырғанын айта кеткен жөн. Сол себепті де тұрғындар қалай болса солай жылыту құрылғыларын қосып, тамақ әзірлеулеріне мәжбүр. Осы жағдайға қатысты жатақана үлкені де тұрғындарға бірнеше мәрте сақтық шараларын айтудан шаршамай келеді. Бізде тұрғындар 224 көмір тұрады. Соның 200-інде газ плитка бар. Біз ана вақтыға отношение жаңа объявление жазамыз, чтобы сендер жаңағы газ плитка ұстамаңыздар, өрт болса сендер жауап бересіңдер деп журналға қол қойдыртып алдық. Каждый год, енді 15-ші жылы біз қайтадан бастаймыз каждый комнатқа қол қоюға, өздерің жауап бересіңдер деп жаңа газ плитка үшін. Орын алған төтенше жағдайда абырой болып кісі өлімі болмады. Осы ретте төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері әр сәтте, әр сағатта сақтық шараларын ұмытпауды еске салады. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында биылғы жылға жоспарланған жол жөндеу жұмыстары тәмамдалды. Солардың ішінде Алматы, Момышұлы, Качельный, Мұнайшылар, кооператив көшелері қалыпқа келтіріліп, қолданысқа беріліп отыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Ағымдағы жылға жоспарланған жолдардың бірі көктеммен күзде адам мен көліктің жүруіне тіптен қолайсыз күйге түсіп, ой-ой қоршын құрлары көл көсір боп жататын Алматы көшесі. Аталмыш жолға жалпы сомасы 200 миллион теңгедей қаржы бөлінсе, оның биыл 140 миллионнан астамы игеріліп, қалғаны алдағы жылдың еншісіне қалдырылды. Бірнеше әлеметтік нысан орналасқан Алматы көшесінің бойында дәл қазір қозғалыс жанданып, жөндеу жұмыстары аяқталған. Алайда дәл қазіргі кезде қоғамдық көліктер бұрынғы сұлбасына ене қоймапты. Мамандардың айтуынша, жолаушы тасымалдаушылар 1-2 күннен соң бұрынғы аялдамаларына оралып, аудан тұрғындарына қоғамдық көлікпен қатынауға жағдай туады. Естеріңізге сала кетейік, перзентхана, онкологиялық диспансер, ішкі істер басқармасы орналасқан көшені жөндеу кезінде қоғамдық көліктердің қозғалысы да тоқтатылған болатын. Ремонтировали, конечно, долго, ждали еще дольше. Жөндеу жұмысы ұзақ уақыт алды, бірақ біз осы жұмысты одан да ұзақ күткен болатынбыз. Бұл өте маңызды жолдардың бірі. Мен осы маңда қызмет етемін. Соңғы кезде тұтынушыларымыздың жұмысқа жетуі қиындап кетіп еді. Енді міне жол ашылып жатыр, сондықтан біздің жұмысымызда алға ілгерілейді деп үміттенеміз. Сондай қалада қазіргі таңда Тасқала Орал тас жолы бойында атқарылған жөндеу де тәмамдалып, мемлекеттік комиссияның қабылдауына беріліпті. Ведутся работы по приемке законченных объездов рабочих. Біз биылға жоспарлаған жұмысты толықтай аяқтадық. Алматы көшесінің жолының беткі қабаты келесі жылға қалдырылды. Себебі жұмыс 2 жылға жоспарланған. Сондай ақ Момышұлы 35-ші жолаушы көлігі жүретін Качельная, Кооперативная, Мұнайшылар көшелеріндегі жөндеу ісі де тәмамдалып отыр. Ал Лермонтов көшесінің бүгінде Құрманғазыдан Савичев көшесіне дейінгі 700 метрі қалыпқа келтіріліп үлгерілген. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Сал болып туылған балаларға да енді өз құрбыларымен кездесіп, көңілдерін көтеруге мүмкіндік бар. Ақтөбеде өмір мектебі деген атаумен мүгедек балаларға арналған оңалту орталығы ашылды. Кемтар болып дүниеге келген балаларға мұнда тегін қызмет көрсетіледі. Орталық сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау ұйымының қасынан ашылды. Төрт қабырғаға қарап, үйде тәулік бойы телміріп отыратын Абдрашид осы орталыққа келгенде көңілі бір көтеріліп қалады екен. Өйткені мұнда ол өзі қатарлы құрбыларымен ойнайды. Тіпті сурет салып та көріпті. Орталықтағы қызметкерлер баланың жанын түсінетін жандар. Сондай ақ мұнда балаға керектінің бәрі бар. Ал ата-аналар осындай орталықтардың балаға тигізер пайдасы мол деп отыр. Физлечение аламыз, қыздырады балдардың денелерін. 10 күн аламыз массажымызды. Бізге көмегі көп. Инфотаксиме өздері алып кеп, үйімізге апарып тастайды. Оңалту орталығы бір уақытта 60 баланы қабылдай алады. Балалар мұнда өздерін үйдегідей сезінеді. Оннан астам әлеуметтік қызметкер балалардың көңілін аулап, бірнеше психолог маман олармен жұмыс істейді. 1,5 жастан бастап 18 жасқа дейінгі балалар осы орталыққа келуге мүмкіндік алған. Олар бұл жерде компьютер үйренеді. Әртүрлі денсаулыққа пайдалы жаттығулар жасайды. Тілі мүкіс сәбилер мен арнайы мамандар жұмыс жүргізеді. Ақтөбенің өзінде 2000-ға тарта мүгедек бала бар екен. Бұл жерде әлеуметтік қызметкерлер, волонтер жастар, және мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары бас қосып, осы баланың дамуына мүмкіндік беретін түрлі іс-шараларға қатыстыру. Осының арқасында біздің қоғамдық бірлестікте бізде жағымды тәжірибе бар, өйткені 15 жылдан бері осы біздің қоғамға кішкентай бала болып келген мүмкіндігі шектеулі жастар қазіргі күнде
оқу бітіріп, жұмыс жасап, отбасын құрған азаматтар болды. Тұрғын үйдің бірінші қабатында орналасқан шағын оңалту орталығын ашуға 3 миллион теңгеде қаражат жұмсалыпты. Ақтөбе қаласының әкімшілігі ғимаратты тегін пайдалануға мүмкіндік берген. Ал қосымша құралдар сатып алуға қаржыны сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығының жетекшілері қайырымдылық шараларынан түскен қаражаттан алыпты. Оңалту орталығына үнемі келіп жүрген балаларда депрессия болмайды. Психологтар балалардың ой-өрісінің дамуына да ерекше көңіл бөледі. Сондықтан мамандар осындай орталықтар ашу арқылы балалардың да қоғамнан өз орнын тауып кетуіне ықпал етуге болады. Раушан Сисенбаева, Султан Сағынбаев, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап кеден одағына көлік қозғалысына байланысы жаңа ереже күшіне енеді. Яғни техникалық талапқа сай енді жазғы доңғалақпен қыста, ал арнайы шегесі бар доңғалақпен жазда жүруге қатаң тыйым салынбақ. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері мәлімдеуде. Толығырақ тілші материалында. Жаңа талапқа сәйкес қысқы доңғалақтардың қыртысы 4 мм, ал жазғысы 1,16 мм болуы тиіс. Ал егерде көлігіңіздің дөңгелектері бұл талапқа сәйкес келмеген жағдайда, сізді 9000 теңгеден астам айыппұл күтуде. Сонымен қатар кеден одағының жаңа құжатына доңғалақтардың сыртындағы қыртысының санына дейін нақтыланған көрінеді. 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап кедендік одақтың көлік қозғалысына, соның ішінде дөңгелектерге жаңа ереже күшіне енбек. Яғни енді көліктер арнайы дөңгелектермен ғана жүруге тиіс. Бұл жұмыстар жолдағы қауіпсіздікті нығайту үшін жасалуда. Егерде ережені бұзған жағдайда, сіз 5 айлық есептік көрсеткіште айыппұл төлейтін боласыз. Енді тиісті ереже күшіне енген соң әкімшілік полиция қызметкерлеріне кең құзырет берілетін секілді. Себебі олар кез келген көлікті тоқтатып, доңғалақтардың маусымға сай ауыстырылған тексере алады. Біз бұл мәселе туралы шаһарымыздағы көлік жүргізушілердің ойын білмек болдық. Не буду менять. Почему? Я мало езжу. Мен дөңгелектерімді ауыстырмаймын, өйткені ақшам жоқ. Төрт дөңгелекке бүдірлі шеге бар резина алу біз сияқты зейнеткерлерге өте қымбат. Негізінен менің естігенім бойынша шегесі бар дөңгелектерден жоқтары қалада жақсы жүреді. Мен ешқашан ауыстырғам жоқ. Жазғысымен жүре берем. Егер де қатты жүрсең, саған дөңгелектің шегелер көмектеспейді. Купленное в прошлом году. Дұрыс, қыста өзің жазда өзің дөңгелектерімен жүру керек. Мен мысалға ауысымға байланысты ауыстырамын. Жазда бүдірлі шегелермен жүрген көліктерді көргем. Ол дұрыс емес, өйткені жолды бүлдіреді. Онсыз да жолдар жағдай шамалы, сондықтан да дұрыс деп ойлаймын. Дегенмен де полиция қызметкерлерін пайымдауынша тек дөңгелекті ғана тексеруге ешкім тоқтатпайды. Жол ережесін бұзған кезде дөңгелектерді тексермек. При остановке транспортного средства, допустим, полиция қызметкерлері нақты сіздің дөңгелегіңізді тексеру мақсатында шара жүргізеді деп ойламаймын. Басқа бір ереже бұзған кезде тоқтатып, полиция қызметкері сіздің дөңгелегіңіздің талапқа сай екендігін анықтайды. Және олар дөңгелектеріңізді ауыстырғанша сіздің мемлекеттік нөміріңізді тәркілеуге құқылы. Қалай болғанымен де ең басты мақсат жолдағы қайғылы жағдайлардың санын төмендету, сондықтан да алдағы қаһарлы қыстың көк тайғақтардан сақтанып абай болыңыздар. Саид Басар, Алтынбек Майкенов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Енді ауа райы болжамына кезек берейік. Синоптиктердің болжамынша алдағы күндер Батыс Қазақстан облысында сынап бағанасына біраз төмендегенімен жауын шашын болмайды деп күтіліп отыр. Сондықтан қарашаның қаһарлы қара суығына шалынбас үшін жылы киініп жүргендеріңіз жөн. Қазгидромет мамандары тек апта соңына тамам ғана қыстың нышаны байқалуы мүмкін екендігін мәлімдеуде. Облысымыздың ауа райы Скандинавиядан келген суық антициклонның ықпалында қалыптасуда. Жоғары атмосфералық қысым сақталады. Жауын шашын байқалмайды, шығыс желі баяу соғады. Түнгі ауа температурасы 10-15 градус, күндіз 4-9 градус аяз болады. Аптаның аяғында аздаған қар жауады деп болжайды біздің мамандар. Құрметті көрермендер, арна тілшілерінің дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, айтарыңмен салмақты ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купе және Промот бутиктері. Жаңалықтар қызметі демеушісі Биосфера дәріхана сауда маркеті. Бұл дәріхана жаңа заманғы көп салалы денсаулық пен сұлулықтың орталығы.
Жаңалықтар қызметі демеушісі биосфера дәріхана сауда маркеті. Бұл дәріхана жаңа заманғы көп салалы, денсаулық пен сұлықтың орталығы.